Баршаңызға сәлем! 1001 кеңес арнасында аскөктің арықтауға пайдасы туралы керемет кеңеспен бөлісетін боламын. Каналыма тіркелуді ұмытпаңыз. Сіздің қолдауыңыз мен үшін өте маңызды. Аскөк биологиялық белсенді және минералды заттардың көзі болып табылады. Оның жапырақтары мен бұтағы ақуыздар мен майлар, көмірсулар, дәрумендер, макро және микроэлементтер ерітілген сумен жабдықталған. Аскөк денсаулыққа пайдасымен қатар артық салмақтан арылуға да көмектеседі. Сымбатты дене бітіміне жетудегі қарапайым құралдардың бірі – аскөк шайы. Оны дайындау өте жеңіл. Жуылған аскөк будасын алып, ұсақтап турау қажет. Бұл мөлшерден 3 ас қасық аскөкті ыдысқа салып, оған жарты литр қайнаған су құйыңыз. Бұл ыдысты отқа қойып, қайнаған соң 5 минут жай отта ұстаңыз. Дайын сусын суыған соң сүзіп алыңыз. Аскөк шайын күніне жарты стаканнан 3 рет тамақтанудың алдында ішу керек. Аскөкті ақ желкенмен бірге қолдануға болады. Ол үшін кептірілген бір ас қасық аскөк пен бір ас қасық ақ желкен керек. Оны шәйнекке салып, қайнаған су құйыңыз. Шайды 15 минутқа қалдырыңыз. Уақыт өткен соң қарапайым шайдың орнына осы дайындаған шайыңызды ішіңіз. Алайда күніне 1,5 литрден артық ішуге болмайды. Себебі оның қатты несеп айдағыш әсері бар. Арықтауға аскөк тұқымын қалай пайдалануға болады? Бір ас қасық аскөк тұқымына 250 мг қайнаған су құйып, бетін 60 минутқа жауып қойыңыз. Дайын сусынды сүзіп, күніне 3 мезгіл тамақтану алдында 100 мг-нан ішу керек. Егер артериялық қысымыңыз төмен болса, бұл сусынды абайлап ішіңіз. Жалпы, аскөк кез келген көкөніс бақшасында кездесетін ең пайдалы өсімдіктердің бірі. Барлық үй шаруасындағы әйелдер оны татымды дәм мен жағымды хош иіс беру үшін, әртүрлі тағамдар дайындау үшін пайдаланады. Аскөк бай химиялық құрамы мен дәрумендерінің көптігінен арықтауға пайдалы болатынын бәрі біле бермейді. Көптеген диетологтар аскөкпен салмақ жоғалтуға болатынын дәлелдейді. Яғни аскөктің құрамында ас қорыту жолына оң әсер беретін, метаболизмді жақсартатын дәрумендер мен минералдардың көп мөлшері бар. Арықтау үшін шөптерін де, аскөк дәндерін де қолдануға болады. Таңдау жеке қалауыңызға байланысты. Алайда салмағын жоғалтқандар арасында ең танымалы бұл аскөк тұқымын қолданғандар. Оларда витаминдер мен минералдардың көп мөлшері бар. Бүгінгі пайдалы ақпаратым кәдеңізге жарасын.